Қыздар, привет. Короче, түнгі 11:30. Маған ешкім астана кесек әкеп бермей жатыр. Өзім бара алмаймын. Күн суық, жаңа қар болып отыр. Только мынандай түркістанский сливка бар. Но бұны мен жей алмаймын ше. Дәмі ұнайды да білмеймін. Өзімді бағып сонған амал жоқ. Өте қатты. Мен негізі Астананы жұта беретін едім. Бұны жұтпаймын, бұны жұтсам ішім сонымен қатып қалады, и өзім қиналамын. Шынымен қатты кесек жегім келіп тұр. Но осымен амалдап тұрамын. Дәмі жақсы. Бірақ именно осыны жұта алмаймын. Астананы ше, бәрін жұта беремін. Не могу. Всем пока. Қайырлы түн. 3 минут өтті. Мен көбінесе күндіз саламын, мен ертең саламын.